Баршаға сәлем. Бүгін біз Шахристан сериалының аяқталуына орай Шахристан сериалының командасымен шағын бір отырыс жасап жатырмық. Және де мен соның модераторымын. Қош келдіңіздер. Рахмет. Және де бастамасын бастап жіберейік деп Шахристан сериалы жалпы әрқайсымызға неден басталды? Енді ең бірінші бұл жерде жауапты режиссердан бастаған жөн шығар. Режиссер, сценарист. Қалай бастады, қалай оған осы ой келді. Мне рассказывали такое, то, что типа был случай в Алмате такой, ну типа байка городская, типа на бандитской свадьбе, типа там убили невесту, кажется, и там были разборки, и там ресторан, короче, кто там даже в восточном стиле был. Вот. Ну я начал изучать тоже этот материал и не нашел на самом деле особо такой инфы. И считаю то, что типа, ну есть байки. Но вот именно конкретного случая я не нашел. А как актеры пришли в эту историю? Ну, в смысле, кастинг как проходил? Актеры пришли, заходили в подвал через дверь. И вообще кастинг был довольно тяжелый, потому что у нас типа 11 главных героев. Ну, не то, что 11 главных героев, по сути. Да. И обычно же в сериале как-то вот у тебя есть один-два главных героя, ты на них упор делаешь, короче, вот так вот их ищешь сильно правильно, а потом остальных уже типа вот ты подбираешь под этот под главного героя, ансамбль строишь. Но тут то, что у нас 11 главных героев, и все они должны быть яркие, все они должны быть интересные, за каждым должно быть интересно следить, каждого мы должны понять то, что типа кто убийца, ну, подозревать, то, что тот или иной человек есть мотив. Это вот осложняло задачу. Но я помню, первое, кто я понял, что будет в сериале, это была Айша. Это была Жания. Она к нам пришла на роль Симбад пробоваться. Да. Я, когда мы провели кастинг, послушал и понял, то, что это не Симбад, а это Жания. Потом мы еще раз пригласили тебя, если не ошибаюсь. И в этот раз уже все это было попадание. И первый персонаж, который был в этом сериале, в кастинге утвержденный, это была Айша. Да. И потом вот, имея в голове уже Айшу, имея вот этот образ, и под нее всех построил. Потом вот, говоря про здесь сидящих, с Тамирис вот у нас тоже очень долго был момент, когда я не мог утвердить кого именно на роль невесты. Может, несколько раз, кажется, 3 раза, да, приглашал тебя? Не знаю, пару раз точно. Пару раз, да, потому что там были варианты, я все никак не мог найти именно, но потому что вот именно с роли невесты я не хотел ошибиться, и как-никак все-таки вокруг нее, ну, это не даже, Куза тоже. Ее же отца убиваем. И вот все-таки, но то, что мы с Тамирис работали до этого, на сериале Second Stories, мы как бы подумали, типа, ну, общий язык есть, типа на площадке это главное. Кажется, то, что, ну, точно главное, но в любом случае важен общий язык. Да, очень. Очень важен общий язык. Вот, и Тамирис. А вот с Адиль Ахметовым, с Сапаром, мне Адиль Ахметова предложила Анель, кастинг-директор наш. Она сразу, когда мы только начали работу, она показала мне Адиль Ахметова фотки, типа, вот. Типа, я верю, что он Сапар. Я такой, ну, давай, посмотрим. Отправили текст. Когда вот Адиль был на гастролях, если не ошибаюсь. Но при этом я даже других осматривал на роль Сапара, если это было не то. Всех, кого осматривал, они были хороши. Но, знаете, вот момент, я в кастинге, тот момент, когда я сижу, только должен быть такой момент, типа, оно. Типа, вот оно. И когда мне Анель пришла и показала видео с пробами Адиля, я такой, ну, это оно. Это вот, да, Сапар. Это Сапар. Причем я не был вживую, не видел Адиля Ахметова. И в отличие от остальных героев этой истории, у нас с Адиль Ахметовым произошел дистанционный кастинг. Онлайн өтіп кеттім ғой мен. Сізді несімен қызықтырды жалпы рөл? Енді бірінші кастинг-директор Анель қарындасымыз хабарласқан кезде, біз Түрік елінде гастрольдік сапарда жүргенбіз. Бірінші мән берген жоқпын мен. Сосын веб-сериал деді, қаншалықты маған керек ол деп ойладым.
жауапты берген жоқпын басында. Одан кейін Анель тағы хабарласты, қоймады. Сосын сіз оқып көріңіз деді маған. Бірінші, екінші сериясын жіберді. Біз ұшақта тура іш пысады, біраз уақыт ұшамыз. Ұшақта оқыдым да бастап. Деп ақырындап, мәссаған, не дейді? Деп. Екінші сериясы кетті. Мыналарың сұмдық қой деп. Сценарий қатты ұстатты мен. Түскен кезден бірден Wi-Fi ұстайтын жерден Анельге жазам ғой. Үшінші сериясын жібер, ар жағы. Ол үшті жібереді. Үшті оқимын. Вау, төртті жібер. Ол да бірден жібермейді да маған, біртіндеп жібереді. Үш, төрт, жетіге дейін жіберді. Ары қарай әлі жазып жатыр деді. Мәссаған. Осы оқиғасымен сценариймен мені қызықтырды. Өйткені қарапайым жай әшейін қарабайыр сериалдардағыдай емес, бөлек, жанр басқаша. Бізде ондай болмаған. Мысалы, көбінесе былай бытта ғой, көбінесе үйден келді, шықты, жұмысқа барып келген, кездесті, там ресторанда бір-бірімен диалог солай кинолар. Мына жерде бізде болмаған дүние, өмір мен өлімнің ортасындағы жағдай, әр уақытта ана жерде кәдімгідей напряженияда жүруің керек, күдік, қорқыныш, актер, актрисаларға да ол үлкен бір сабақ деп ойлаймын. Солай ойнап шығу ол бір бақыт десе де болады. Өйткені жай кіріп шыққым, қалайсың, жақсы, мен кеттім дегенді кез келген адам ойнай береді. Ал бұл жерде таза, мен ойлаймын, мықты актер, актрисалар болу керек болды. Өйткені анау дүниені ұстап тұру бастан аяқ. Өйткені события басында басталады, сол жалғаса береді. Ойлаңыз, қасыңызда адам бауыздалып жатыр, анау өліп жатыр. Тағы да мынандай нәрсе, ол қандай ана жерде ішкі көңіл күй болу керек. Осы жағынан маған актер ретінде өте қызық болды. Кейіпкеріңізге тоқталсақ, бір Голливудтың оқиғаларын оқисың ғой, ізденісте болдым, мына киноны қарадым дегендей. Сіз кейіпкерді қайдан іздедіңіз? Енді ең бірінші мен әрине режиссермен ақылдастым. Режиссер бұл кейіпкерді қалай көреді. Өйткені өзім оқып шыққан кезде, біз актерлар бәріміз геройды ойнағымыз келеді, мықтыны келе салып бәрін шешіп тастайтын. Сол кезде маған Бақтияр айтты, Әділ аға, сізде көріп тұрмын, энергия көп, не көп, былай бас жібересіз. Давайте бұны былай шығарайық. Басында келген кезде шаршаңқы, кішкене сөйлегенде де былай кішкене түнде сізді шақырып алды, жүрісі де кішкене может былай иығын тастап төмен қарай. Анандай келді де бәрін шешіп тастайын деген емес, ал былай деп. Маған ұнады режиссердің сол ұсынысы. Біз ары қарай Бақа екеуміз дайындалдық өзімізше. Осы режиссердің ойынан мен ары қарай бастау алдым. Іліп алдым. Өйткені бірте-бірте өзі ашылады. Өйткені Сапардың образының бір қиындығы, бұл жерде Сапарда 3-4 план бар да. Мына адамдарды сендіріп жүру. Оның ішінен көрерменге күдік беріп қалмау, что ол екен. Бұлар қалайды, бұл да бірінші рет сол жерге түскен сияқты. Бірақ оның ар жағында өзінің еще сверх задачасы бар. Кегі бар. Соның бәрін ұстап жүру керек болды. Маған енді режиссердің көмегі өте жақсы тиді осы жерде. Қыздар да біраз қиналдыңдар, естуімше. Қандай қызықтар болды? Ең қиын кейіпкерлеріңізде ең қиын не болды? Ең қиын? Ең қиын бір задача. Негізінде шынымен де осы жанрды ұстап тұру актер ретінде өте қиын. Өйткені басынан бастап әр кейіпкер өзінің историясымен уже келеді да, и ол историяны ұстап тұру, еще оның оқиғаға оценка беру, басынан бастап соңына дейін өз басым андай кішкене бір напряженияда жүрдім. Өйткені әр сахна сайын адамдар өліп жатады, оған оценка бересің, қайта-қайта жылайсың деген сияқты. Сол қиын жағы сол әр сериядан серияға өзіңнің состоянияңды финалға алып келу болды. Томирис? Жалпы, менің ойымша барлығына бұл съемка қиын болды, себебі біз кәдімгідей бір жалпы съемкаға келеміз дегенде бүкіл нәрсені артқы планға қоямыз, себебі біз білеміз, ол съемка 12 сағат емес, 10 сағат емес, 6 сағат емес.
16 сағат, 18 сағат болатын дайындалып келеміз. Және де жалпы кірген кезде түсінесің, берілу керек, өзіңнің рөліңді алып шығу керек, сол состояниеда полностью болу керек, потому что егер сен бір өзіңнің, қалай айтса болады, басқа жағыңды көрсетіп қалсаң, ол образдан шығып қаласың, да? Сол үшін біз тамақ ішкен кезде де сол жайлы ойлаймыз, ужин ішкен кезде сол жайлы ойлаймыз, шай ішеміз. Мы даже, знаете, вот на площадке бывает, актеры там веселятся, да? Но у нас были моменты, когда мы прям веселились, что-то там играли, когда уже чересчур вот все у нас, эмоции, все, мы вспотели, уже поплакали, да, чересчур много всего. И мы такие, давайте в Сурипа поиграем, не знаю, что-нибудь отвлечемся. А так в целом мы прям находились в этом состоянии, 24/7, как только вот приходили на съемки, все. Ну, как бы даже на телефоны бывало, что такое, мы отвлекались, нас ругали, потому что это очень ответственно, а мы просто морально устаем вот постоянно вот быть в напряжении. Ну, да. И в целом, как бы съемки были достаточно тяжелыми, но хорошими. И барлығы қиналды, бірақ это того стоит деген сияқты ғой. Әрқайсыңызға жеке-жеке ең қиын сахна қандай болды? Қай сахна? Мен бір стрессовый момент болды негізі сахна түсірілім кезінде. Получается, біз мейрамхананың ішіндеміз, и бізде жаңағы қасымыз, енді біз жалғыз емеспіз ғой, қасымызда тағы адамдар тұрады деген сияқты. Көршілер бар, және сол кезде бір стрессовый момент болды, өйткені бір ғана дубль болған. Ол кезде сол бір дубльді өзің профукт етсең, еттің, в общем, нужно было просто максимально собраться. Сол жері қиын болды, и және соңғы состоянияны беру қиынға соқты кішкене. А жалпы айтсам, режиссер мырзаға үлкен рахмет, өйткені шынымен де бізге қолдау көрсетіп, бізді басынан аяғына дейін линиямызды нетіп, қадағалап отырып, бізбен бірге ақылдасып, көп көмектесті. Жалпы бізде, менде сцена дегенде сол өлім сценасы қиын болды. Шапалақтан Шапалақ. Себебі біз қараңыз, сол сахнада сол күні біз кәдімгідей 18 сағат жүрдік. Бұл соңғы сцена. Түсіру керекпіз. Барлығы шаршаған. Режиссер маған айтты, осылай істе деп. Бірақ шапалақ ұрған кезде енді бір мен өзім құламадым, құлай алмадым, дұрыстап қалай. Сосын Бахтияр такой, типа, все, давай сделаем уже все. И я такая, соберись. Такая, все хорошо. Он меня бьет, я такая падаю. Он думает, что все, я уже точно откинулась, потому что я упала в очень странной позе. Он это до этого рассказывал. И все такие, типа, замолчали. Он, оказывается, думал, что я реально, на тот свет отправилась. В тюрьме. Такие, продолжаем снимать, это будет красиво. И вот, эта сцена была тяжелая, потому что у меня после этого было очень много синяков. И мама такая, Яна шрам, да, қолында? Нет, это другой сериал. И вот, поэтому, думаю, эта сцена была очень тяжелая. И плюс, когда вот есть одна сцена, где я принимаю решение пойти к Айдосу, где моя героиня, и вот это вот состояние, когда она уже не может еще тут... ее никчемный мужик, да, так скажем, дерется с братом, что-то у них не могут поладить, и она вот решается пойти, все, окей, я пойду на это, чтобы спасти кого-то. И в целом сцена с Айдосом, это жуткая сцена, где его язык, это все, я уже достаточно хейта наслышалась из-за этой сцены, там очень много, да, комментариев вот столько, да. И очень грустно, что в комментариях пишут, знаете, такие вещи, как «сама же пошла», «сама же решилась», «сама же». Я такая, Виктимблейминг. Вообще, это кошмар какой-то. Вот так вот. Енді мен үшін ең қиыны да деп айтуға болатын шығар, бірақ мен үшін де ең қызығы, және де Шахристан жобасына мені ерекше тартқан бір сахна болды.
бұл сапар өз-өзімен сөйлесетін жер. Ага. Екі сапар болып. Өйткені мен өзім бұрыннан армандайтын, мысалы бір жерде мен негізі екі образды сомдасам деп. Бірақ енді бұл жерде де солай десек те болады, өйткені мынау сапар мен оның ішіндегі ойлар ғой, былайша айтқанда әр адамда бір екі періште болады дейді ғой, сыбырлап тұратын, соның ішіндегі қалай айтамыз, мүмкін бір жын ба деген сияқты. Сол сахна маған өте қызық болды, соған уайымдадым, режиссермен ақылдасып қалай болады, маған қызық болды оны түсіру. Мысалы сен мына бетке өтесің де ананы ойнайсың, мына жағына шығасың да ана сапарды. Екі түрлі состояниені бір уақытта ойнап шығу бір шетінен қызық болды, жауапты әрі осы сахна өзіме мүмкін бір көп ойландыратын, бір қиындық тудыратын сахна болды десек болады. Режиссерский сложности, да. Не знаю, я, наверное, почему-то вспоминаю последнюю сцену, которую мы снимали. Это midpoint 8 серии, где разрушенный дом Сапара. Мы как раз это была последняя сцена в сериале. Это была последняя сцена, последняя смена. Это все просто было изнеможение. И я до сих пор помню от этого состояния, когда все вот так вот, короче, дірілдеп жүрміз, короче, вот это вот. Просто ұйқы жоқ. 24 сағат түсірді. Да, күшім жоқ. Таңғы 4-те. Да, таңғы 4-те келдік, локацияға келдік. Заброшка вот эта вот разрушенная вся. Адиль аға в моей рубашке. Ол жыртылып кетті. Да. И вот это вот начинаем снимать, и просто вот это вот напряжение, момент. И даже в какой-то момент я понимаю, слушай, ну там шумим же, да, кричит, типа, мумкин эмес, это все. Там кто-то орет, короче, заткнитесь, сам заткнитесь. Я же все, я же на пределе, короче, я начинаю это там орать, я начинаю в ответ орать, короче. Я говорю, успокойся, короче, начнется драть. И там этот шум, туда-сюда. И я отделил состояние, там, он плачет, короче. Этот дым пустили, короче, дым машиной, короче, чтобы там был дым, не идет, короче, нормально. Камера вот так вот двигается, там подъехать не можем, у меня нервов уже нету, короче. Вся группа уже убитая, потому что я сам еле как держусь, просто на какое-то вот это вот понимание, что сейчас кончится это все и можно будет. И вот когда это все кончилось, все мы закончили, стоп, пошла молния, начался дождик. Тура сол кезде. Да, тура сол кезде, да, это вот. Загас соқты, все, вот. И я такой сижу, и у меня, короче, идут слезы. Я смеюсь одновременно, плачу, короче, у меня просто у меня все. Крыша у меня поехала. Да, крыша у меня поехала, короче, да. И у меня нервный срыв пошел, и вот Адиль подошел, меня обнял, такой, типа, бәрі, типа, стилермен, да. Бірінші күнде саған қиын болды ғой? Ең бірінші күнде. Бірінші күнде уже. Бірінші бастаған кезде. Вообще там не было легких дней не было. А учитывая, что, ну вот, в сериале чувствуется напряжение между героями, постоянное вот это вот нависание смерти, выливалось ли это напряжение в какие-то конфликты в команде? Было ли такое? Не было. Вот чё, вот что я скажу, просто мечта. В плане того, что у нас... Я не знаю, что может быть там грибаги не дрались между собой, но передо мной, точнее, вот то, что я видел, я не видел конфликтов. Наоборот, все вот, что мне, вот наоборот, ценно было. Какой-то день, 4-й, кажется, был, 3-й день. Я не, грубо говоря, там их много актеров, надо всем давать задачи, все дела, надо репетировать. И в какой-то момент что-то решал какие-то вопросы технические. Захожу в наш любимый Тыхану в зал, и там за этим круглым столом сидят актеры и сами устроили читку, и сами репетируют, и сами читают. Я чуть не прослезился. Я думаю, ё-моё, просто они вот читают все дела. Я думаю, вот, я просто, у меня слов не было. Я так благодарен вам всем, то, что вот это вот. Какой-то был дух того, то, что, типа, сложно, да, команда. И вот наоборот сложности, все сплотились в этой сложности. Были моменты тяжелые, да, были моменты, когда там, не знаю, я психовал, извиняюсь за то, что я психовал, были моменты, когда были просто тяжеленные, моменты, тяжелые были моменты, но в тяжелые моменты группа сплачивалась, команда сплачивалась, съемочная команда сплачивалась. Было тяжело, но благодаря этому единению и сплоченности мы вот смогли дойти до конца. Жалпы атмосфера жақсы болды деп естідім площадкада.
Вы Өте что хотите? керемет В болды. Free Fire играли, выхожу. Вот это вот. Бізде Вот это вот. үлкен бір ерекшелігі бұл проектте. Мысалы, көп сериалдарда, мысалы үшін локация көп қой. Далада түсіреді, квартирада түсіреді, ресторанда түсіреді, анда-мында. Бізде локация 90% бір жерде. Осы бізді біріктірді. Одан кейін бәрі рет-ретімен түсірілді. Мысалы, басқа жерде квартира түсіру керек болса, 4 күн сол 15 сериядағы квартираны түсіріп тастайды. Одан кейін бас. Бізде ретімен келе жатқандықтан біз осы состоянияға бірте-бірте кірдік бірге. Одан кейін жаңа Бақ айтып жатқандай келеміз, кәдімгідей читка жасаймыз. Бір-бірімізбен сосын келісеміз, кімде қандай ой бар бөлісеміз, сосын оны ортақ жүйені біріктіргеннен кейін режиссерға ұсынамыз апарып. Ол өзі керектісін алады. Былайша айтқанда бізде өте керемет творческий бір шығармашылық жақсы болды. Ізденісте бәрі осымен ауырды, бір-біріне ұсыныстар айтып, былай болса жоқ, былай дұрыс емес секілді деп кәдімгідей. Басқа актерлар бар, Шағуан бар, жағы Айдос ағаларымыз, Бағлан, Айдостың рөлін сомдаған Ерқанат, Балтабай атамыз, әрқайсысы өзіндік, Амина бар, ойларын айтып отырды. Және де енді әсіресе қыздарға да риза болдым, Бақтиярға да рахмет, тура таңдаған Сымбаттың рөліне Аминаны, Айшаға, тура Жанияның рөліне Айшаны, тура Тамиристі Әселге. Мен оқыған кезде сценарийді қалай елестеттім, тура сондай қыздар келді. Әсіресе Әселдің енді не ғой? Невеста, көз бақырай, бақытты болып дейді, не істейді? И бір жерінде кімді өлтіреміз деген кезде, давайте проголосуем дейді. Переключение. Бірден 180 градусқа кетеді. Мысалы үшін Айша вроде жесткая, да, ана жерде мынандай қысқа епқа киіп, қара мынандай киеді. Бірақ оның жаны нәзік та. Мысалы, саусақ шабатын неде де ол жақсы көрсеткен. Ол талып қалады, мысалы, шыдай алмайды. Әсел, хотя мынандай не болғанмен ішкі стержені мықтыды, бұл до конца тұрады. Осындай жерлерде сондай тонкостар көп. Енді оны біреу байқаса, біреу байқамайды, бірақ әр образ өзіндік жан-жақты зерттелген. Генерал болсын, зам әкімді сомдап жатқан, помощнигі Айдос, Ерғазы, горячий, бәрін қырам жоям, бірақ шындап келген кезде актерлар да осы қырларын әдемі көрсете білді деп ойлаймын. Не картонно дейсіз. Сериал шыққан кезде бірінші серияның астында логикасы жоқ, ертегіге ұқсайды деген көптеген комментарийлер болды. Комментарийде де әртүрлі көрермен жазады ғой. Көрермен мысалы ойлайды бастан басталғаннан кәдімгідей күнделікті өмірдегі дүние болады деп. Ал бірақ бұл жерде детектив, триллер кішкене басқаша, фантазия қосылғанда бұл жерде ауқымды. Мен ойлаймын, көрермен де осыған бірте-бірте үйреніседі. Осылай. Өйткені бәрі өмірді көргісі келеді, тура өмірдегідей. Бұл қайта көрерменнің, мен ойлаймын, ары қарай фантазиясын аша түседі, тағы да ойландырады. Өйткені өнерде шек жоқ қой. Қалай қылсақ та, қандай жанрда ой тастау, әсер етудің өзі тек қана ақыл айтудан тұрмайды. Оны мысалы үшін осылай да жеткізуге болады. Дұрыс емес нәрсені көрсете отырып, дұрыс нәрсені жеткізуге болады. Жаңа айтып жатады, мысалы, боқтайды, боқтады, ау деген секілді. Мен айтамын да, мысалы, мен өмірде көп боқтай бермейтін адаммын. Маған боқтаған жарасады ма деймін де, жарасады ма екен? Жараспайды, значит, саған да жараспайды деймін. Сырттай жаман көріне ма боқтаған, значит, сендер өмірде де ол жаман көрінеді. Бұл тәрбиелік берудің осындай формасы деп түсінуге де болады. Былайша алғанда. Ал жаңа жестокость, басқасы бар, несі бар, ол да демек олай бармау керек, олай істемеу керек. Оны жай ғана сөзбен түсіндіруге де болады, немесе осылай жестко көрсетуге де болады. Бұл режиссердің, авторлардың көрерменге осындай жолмен, осындай былайша айтқанда формада жеткізіп жатқаны. Ол да керек деп ойлаймын. Сол жалпы көрермендер 10 серияда этапы принятия дейді ғой, соның бәрін өтті олар. 10 серияда жақсы комментарийлардың көбісі. Жаңа Тамирис айтып жатыр, в личку пишут деп. Тағы не жазды, бір қызықты бір комментарий өздеріңіз бір
жандарыңызға батқан бір Да, комментарий личку. болды? Очень много. Пишу, да. То есть не только в личку, да, ну там в комментариях вот это вот пишут, что якобы там, какой позор сниматься в таком сериале, какой-то мужчина прикасается, это, то, все. Даже, ну, как бы, потом кто-то у меня защищает, говорит, она же актриса, она же это искусство. Такая, да, это не искусство, это вообще, типа, третьесортное что-то, да, порнография. И я такая просто, вот, я все это читала, у меня даже был вот момент, когда я просто вот настолько разочаровалась в какой-то степени, да, в некоторых даже, что? В Шахрстане. Нет, нет, это тоже, да? Потом поговорим. Вырежьте меня, просто везде. Нет, это как бы самое грустное, это когда, вот знаете, начинается вот это вот винить, ну, как бы не только персонажа, а вот личность. жазып жатқаны личность. ол жерде көбінесе саған жаңағы сериал басқа жөнінде емес, типа сен адам ретінде неге сондай Да, сахнаға неге түсіп тұрсың деген. естественно, да. И я думаю, Енді ол господи, это актриса ғой. это мое дело, это то, чем я горю, это то, что мне приносит вот это вот постоянное какое-то, знаете, вот огонь. И это то, чем я хочу заниматься всю жизнь, поэтому вот это вот все, что происходит. И я вот абсолютно не понимаю людей, которые не понимают людей искусства, хотя и смотрят дальше, продолжают, сами там могут делать всякие ужасные вещи. И вот, и это даже как часть культуры, то, что даже мужчины пишут: о, эта сцена меня возбудила. И я такая, вы что, на голову больные все, что ли? Как может сцена насилия возбуждать вас? И это же просто абсолютное насилие. То, что сейчас даже в стране, да, столько новостей, столько всего происходит, и как бы люди относятся к этому, как будто это абсолютно далекое, абсолютно к ним не относится, а как только это... Да, это типа, это не у меня, это не у моей сестры, а на самом деле это может вот столько вот так вот происходить. И я думаю, ну как бы нужно думать об этом побольше, нужно даже освещать это и даже показывать, потому что это есть, это будет, и как бы это либо надо как-то искоренять, либо лечить общество от таких вещей, как бы от таких мужчин, и вот. Поэтому, пожалуйста. Мен енді комментарийларды оқып неғып отырып, үйдегілер бар, басқа бар, өзіміз түсіргеннен. Бірақ енді 80% жақсы. 20-10 былай әртүрлі жазатындар бар. Көп халық түсініп отырғандар да көп, жан жақты. Біздің жеткізер ойымызды дәп солай қабылдап отқан. Өйткені, мысалы, кино или сериал түсірсе, оның бір айтар ойы болады, ар жағында. Ал бұл Шахристанда көп дүние қозғалады. Өте көп дүние. Бұл жерде коррупцияда, бұл жерде сатқындық, бұл жерде әйелді күндестік те бар. Тіпті бұл жерде адамның астына жаңағы тексеру үшін тақ бер, не ақша бер, қандай екен білесің дейді, айдостың өзгеруі. Әр қайсысында өзіндік бір ой тастайтын дүниелер көп. Мысалы, жеме-жемге келген кезде адамдар бір-бірін сату, мысалы, тойда ода бір-біріне керемет сөздер айтып, сыйластық, біз дос, бір қарасаң, қандай сынақ беріп, екеуі бір-біріне пистолет ұстап тұрады, мысалы. Адам ғой, пенде. Осы дүниелерді керемет көрсете білген, оны түсіне білген адамға. Одан кейінгі, мысал үшін, айтады ғой жалпы, ой, адамдар қалай бүйтпейтін шығар енді атауы деп. Бірақ шын сынақ келсе, адам хайуаннан да жаман болып кетеді. Мысал үшін, ең материнский инстинкт мықты шимпанзеде екен да. Ол датау өзінің баласына қарайды, өліп қалса да бір айдай арқалап жүреді, бүйтіп қимайды екен, мысалы. Адамнан да қатты екен. Бірақ соның өзін ғалымдар тексерген ғой. Бір қазан сияқты салғанды астынан от салып қыздырған жайлы. Баласын көтеріп барды, аяқ қызады, не істейді, күйеді, бірақ шыдайды, отты қаттырақ береді. Уже шыдамай, от одан сайын қатып, шоқ қайлаған кезде, баласын табан астына қойып үстіне шығып алады. Көрдіңіз ба, бұл нені алды? Бұл жан тәтті дейді. Адамда жан тәтті. Шындап, бұл жерде де Шахристанда сондай бір-біріне тақап келген кезде қи жібереді басқасын. Сондықтан да Алла ондай сынақтардан сақтасын деу керек. Және де ол жерге сондай комментарий айтып, оны түсінбей отқан адамдарға бір шеттен кішкене ашып айтып отқан. Керемет. Елестетіп көрейік.
Жания, Айша емес, жалпы Жания кейіпкеріңді айтамын. Шахристаннан кейін тойға қашан барады, келесі тойға? Барамын. Ой, Жания болса бармайды ау. Уже точно полностью андай психологияға кетіп, өзінің сол состояниядан шығару үшін күресетін шығар, но тойға точно бармайды. Жалпы балағат сөздер көп болды дейді. Өздеріңіз не ойлайсыздар ол туралы? Ол туралы айтасыз ба, қайтайын ба? Да, мен бастаймын. Сен баса. Менің басым қыздар Астанада тұрады. Сосын сол өтеді. Мамаға звондадым. Қалай саған шақырсам? Ол айтқан. Неге сондай көп бақсыздар? Сен Агата Кристи деген ғой. Агата Кристи сияқты серия. Агата Кристи кітапта бірде бақсыз жоқ. Сен неге солай жасадың? Көрмеймін. И вот это самый сильный, который меня ударил. На самом деле, не комментарии, не все это, вот это вот мамка. Что за такое? И вот постоянно, типа, қалай, типа, көрдің ба? Жоқ, көрмеймін. Типа, өйткені, типа, вот это вот. Матерятся. Да, матерятся. Сосын вот бағана кездестік, вот, типа, и олар Алматыға келді. Сұрадым, типа, кому-нибудь отправляла? Нет. Типа, не хочу, ну там уже матерятся. Может, переборщили, да, может быть, переборщили, бывают моменты, что переборщили, это я не спорю, да, бывает чуть-чуть нас, может быть, занесло где-то. Но я вот все представляю, ну, себе представляю такие ситуации, вот в такой ситуации, вот. Вы, вот, вас заперли ну, окей, даже не в ресторан, но вас заперли, короче, все, вас убивают. Ну, там, не знаю, кроме матов у меня другого там ничего не будет, там, у меня мысли будут все на матах, короче, я там буду мыслить именно все вот это вот. Причем я в жизни не матерюсь, ну, особо не матерюсь, стараюсь не материться. Вот. И при этом я вот замечаю то, что при всем этом, ну там это естественное выявление того, что в таком состоянии, в экстремальной ситуации, в экстремуме нахождения личности, там идет экстремум и в словах. То есть мы, типа, повышение градуса вокруг, ты начинаешь это вот. На эмоциях. На эмоциях, да. Бывает, если вам на ногу уронит молоток, вы же не крикнете, типа, блин, ай, сайтан, вас не будет, типа, это вот, просто, там будут нормальные маты. А если вам да, а если молотком ударит молотком, а если вас ударит молотком по ноге, а потом по руке, а потом еще раз по ноге, вы же не будете говорить, ой, керек емес, болды, тоқта, не істеватсың, керек жоқ. Вы будете другие слова использовать, Виктор Бабай. Там будет совсем по-другому разговор. Я так считаю. Да, то же самое, кстати, в этом сериале первый раз в сериале вообще за все мои проекты я материлась именно в этом сериале. Я заметил, да. Причем я тебя знаю по музыкальной карьере, и ты такая вот, ну, милая девчоночка, Найзагай, там вот эти песенки. Мне 17 лет, у меня альбом 17 называется, и тут такая, ты что? Да, очень хорошо и очень смачно было, потому что, знаете, что самое классное в Василе? То, что она ответила ему, якобы, боже, у нее там состояние, да, такое все плачевное, она его ненавидит, и самое классное то, что показали, почему она его не любит, потому что она вообще не хотела за него замуж, как бы у нее есть достаточно своя история, и вот тут происходит то, что он, чтобы успокоить ее, берет и шапал, да, как бы и отвесил, и тут она такая, вместо того, чтобы там остаться в этом состоянии, как бы все, меня ударили, все плохо, она такая, типа, она встала, ответила ему, ударила его, и то есть я думаю, что если, не дай бог, что такое будет, женщины, конечно, берегите себя, но как бы нужно всегда отвечать. Вот, потому что никогда в жизни нельзя давать кому-либо вас обижать, тем более таким ужасным способом. 102 сразу. Енді жаңа боқтауыздарға келген кезде біз актерлар өмірде онша істей алмайтын дүниені кинода істеп қалатын мүмкіндігіміз бар ғой. Бұл жерде ситуация соған алып келді. Негізі басында біз Бақтиярлар читка жасаған кезде сол жерлерде жасатты. И біз ананы оқи алмаймыз. Ана боқты сөз келгенде өтіп кетті. Ал бірақ түсірілім алаңында, нас где-то занесло деп жатыр ғой, кеткен кезде анау шынымен шығып кетеді да. Одан кейін тура Ерғазы рөлін сомдаған біздің
бауырымыз Шағуанмен сөйлесіп жатырмыз, Шағуан айтады, мә шынымен де артықтау кетіп қалған сияқты. Осылай. Бірақ енді актерларда да бар, мысалы рөл сомдаған кезде, если бы я дейді. Жаңа Бақ айтқан, егер де мен сол жерде, сол обстоятельствоса болсам, қалай болар еді? Шынымен де ана жерде мысалы жай әшейін, ой нақұрыс, не істеп қойдың, мынау не болып кетті өзі деп тұрса, көрерменге бірден өтірік тудыратын еді. Сондықтан да енді анау өлім мен өмірдің ортасындағы жағдайда анау шығып кеткен бір шетінен оправдано деп есептеймін. Бір шетінен жаңағыдай ғой, мысалы басқа халыққа боқтамау керектігін де біз айтып тұрмыз да, өйткені міне жаңағы айтқан әңгімем, біз боқтадық па, бізге жарасты ма, жаман, жарасқан жоқ, сырттан жаман көрінеді. Демек сендер де боқтамаңдар. Біз сендерге ақылды осылай жеткізіп тұрмыз. Да. Но я, кстати, для себя я понял, в следующих проектах у меня будет меньше мат. Я буду чуть-чуть или урок чуть-чуть И вот, взял. знаете, вот даже оказывается имеет значение, потому что мы же снимали этот сериал в прошлом году, и как бы его очень долго не выпускали, мы очень ждали его. И как бы если его выпустили бы даже пораньше, возможно, мне кажется, хейта было бы поменьше, потому что как бы за этот год уже вышло сколько картин, сколько сериалов, и люди как бы насытились и увидели какую-то еще достаточно картину, да, возможно, которая, ну, как бы намного лучше, там, намного качественнее, может, локации какие-то, да, но в целом как бы уже покормили чем-то таким, и еще дали, а мне кажется, если бы выпустили вот в моменте, когда вот все это вот было, да, и было бы вот, и тогда было бы, мне кажется, чуть Да, поменьше. и так там монтировал днем и ночью. Да. ничего там. Ну нет, я в целом то, что мы видели. Душнило тайм. Немножко душнило тайм. Вопрос тебе как к автору. Смело. Как так вышло? А вот так. И закладывали ли вы это, Нет. что в одной и той же серии главный герой остается в живых после выстрела в живот, а в соседней комнате невеста умирает от шапалака? Легко. Смотри. Жалуйтесь. Не, вообще смотри, у нас, короче, убить человека легко, на самом деле. В смысле, я не говорю в смысле физически, психологически, физически. Наша бочка довольно слабая. Можно преднамеренно человека убивать, но не убить. Типа 20 ножевых ранений, а человек выжил, потому что ты тупо ни разу не попал никуда, ни в артерию не попал, ни в печень не попал. Может быть, там покромсал ему, как называется, кишку, но потом эту кишку вырезаем, снова зашивают, и человек как новенький, грубо говоря. А можно просто подскользнуться и насмерть. Также в этой ситуации. Сапары стреляют ему в живот, но не попадают в жизненно важные органы. Вот. Мы даже специально показывали, то есть мы показывали, что он тот бок, на котором он лежал, печень вот, печень здесь, печень попадает там, все, там, салам алейкум. Здесь у нас жизненно важных органов при попадании пули нету. Ну там все у Адиляха, там пресс нормальный такой. Там если вот, там на самом деле тот, кто живот там был, это же накладной живот. А у Тамирис с головой проблемы получается. Вот. А если человека ударить в височную долю, там же Тамирис же не сразу у нас умирает. Там все же, он же, Айдос же ее тащит же. Там все. На самом деле, можно убить двумя способами. В этом способе человек умирает двумя способами. Первое, это сразу же при ударе об висок кость ломается, попадает в мозг. И задевает мозг, короче, и все, там, кровоизлияние мозга. Второе, это более долгий способ. Когда человек попадает, ударяется, начинается внутреннее кровотечение, кровь постепенно заливает мозг, и смерть. Да, это же не только шапалах, она же ударяется об Да, угол. там она, мы там это, да, ударяется, и на самом деле вот эта сцена, которую рассказывал Тамирис, это реально была для меня страшная сцена, потому что вот реально мы снимаем уже, все такие косые, там, 2-3 ночи, и Тамирис все падает, вот так вот, короче, вот так вот, и говорю, поди, там уже этот жага тебя бьет, она падает. И мне не устраивает, ну, падает, там, я понимаю, почему она так падает, кафельный пол, там, падать больно, там просто больно падать, там, вот, там просто даже актеры просто лежат на полу, у них уже синяки, потому что там, кафель, холодно, а человек, я, конечно, я сам бы так не падал бы, поэтому не актер. И Тамирис не падает, вот, ну больно ей, Карнбабай, я говорю, Тамирис, ну давай, соберись, короче, и упади. Бам! Слышу, это просто тук-тук, звук такой, тук-тук.
лежит. И я по звуку, вот этому глухому звуку, у меня чувство, что-то не то. Камера вниз опускается вот так вот, и у меня уже мысли, все, я в тюрьме сижу. Все, я убил актрису, на площадке умерла. Камера идет вниз, и лежит Тамирис. Получается вот так вот, типа стол, стул, то есть там стол. Получается вот так вот, ножка вот так вот, она вот так вот, одна рука вот так вот, короче. Я хрен пойми, как тут там легла. Но там, короче, прям вот так вот, короче, вот так вот. Камера вниз опустилась, я думал, ну все, труп. Думаю, все, мокруха. Меня посадят. Думаю, все, меня посадят. Ну смотрю, камера идет. Я в какой-то момент такой, отсняли, думаю, кадр хороший. Это того стоило. Так, стоп, забегаю туда, лежит. Я такой, я думаю, все, хана. Вот так уеду, все, Шахстан, еду сниму там. Короче. И она такая, получилось! Я такой, уф. Я реально подумал, что она все, что мы остались без Асель. И хорошо, что мы ее к тому моменту убили, но там дальше сцены уже нет с ней. Точнее, были сцены, но там можно как-то можно вывернуться, может быть. Очень цинично. За какая промо-компания? Так что вот, Последняя роль потому что вот Тамирис. мой ответ. Душный ответ на душный вопрос. Хорошо. Да. Зануда. Табличка «Кухня». Изнутри. В чем фишка? Эта дверь все время открыта. Эта дверь все время открыта. Окей. Вот так вот. В смысле, она вот так открыта? Я думал, это напоминание работникам кухни, где они работают. Потому что надписи изнутри. Ну, у тебя же футболка с social media должен напоминать, где ты работаешь. Отлично. Адлер, сіз соңғы бір 3-4 жылда қателеспесем екінші жобаңыз Шахристан. Үлкен бір фильм болды, содан кейін Шахристан. Неге не особо активный дейсіз ба? Рөлдерді бір қатты таңдайтын сияқтысыз қазір. Иә, ол жағы бар. Оның үстіне енді пандемия болды 2 жыл. Одан кейін мен 2,5 жыл біздің театрда өзіміз құрған театр болғандықтан да басшылықты қолға алып, театрдың директоры болып қызмет еттік. Оның үстіне өзіме ұнайтын, көңілден шығатын проекттер болған жоқ. Ұсыныстар болды әртүрлі, бірақ ол жерлерде кішкене қайталаулар болды, бұрынғы образымдарға ұқсайтын. Сондықтан да көбісіне бас сұққан жоқпын. Ал Шахристанды ұсынған кезде, жаңа айтқанымдай, маған өте ұнады. Басқаша образ, басқаша жанр, оның үстіне жастар, жас режиссерлармен, жас авторлармен басқаша маған қызық болды. Өзімді қызықтырғаннан кейін мен азартпен кірістім. А ты, насколько знаю, пишешь еще сейчас детектив? Да. Засосало, получается. Понравилось, да. Понравилось. Кстати, детектив как раз-таки на тему домашнего насилия. Основная тема — это домашнее насилие, противодействие домашнему насилию. И это вот... Плюс сама то, что там была же история про маленький городок и маньяка в маленьком городке. Просто я жил долго в маленьком городке, Чарау называется. Чарау. И у нас был маньяк в городе, он убивал и насиловал маленьких детей. Вот. И помню эту атмосферу страха в этом городке. И то, что у нас вот этот опыт прошлый, ну, это все-таки даже передать. Но в целом детективы мне нравятся. Хороший детектив всегда клево, всегда классно. И вот за что я, кстати, благодарен в этом проекте, хочу сказать, то, что вот Алишер пригласил, то, что он даже сейчас детективы снимал 5:32, новый фильм скоро, сериал скоро выходит. И вот авторы, вот наша команда, Далер, Талгат, с которым мы даже вот писали этот детектив, и, ну, про Шахрстан имею в виду. И тут включенность в плане того, что, ну, загадка же интересна всегда, и разгадать ее. Но еще интереснее создать загадку. Еще интереснее создать загадку так, чтобы создать эту ситуацию, грубо говоря. Типа, грубо говоря, если бы там мир пилы,
интересно, конечно, как они выживут, но интересно, как создал человек, который мучает людей, Да. как это создать. Мне это интересно, как создавать такие. Кстати, случаи. много сравнивают с пилой, с достать ножи. Какие референсы были у Шахристана вообще изначально? Пила, достать ножи. На самом деле, вот Агата Кристи, ее влияние, я не скажу типа конкретно какое произведение, потому что я вот прочел там «10 негритят», «Восточный экспресс», «Убийство в Восточном экспрессе», фильмы все эти, которые мы знаем. И вот это вот основные литературные референсы, это у меня вот Агата Кристи. По киношным референсам это у нас, простите, пожалуйста, у нас был вот, достать ножи в плане взаимодействия ансамбля, типа семья. Это пила в плане ощущения испытаний. Ну, при этом пила — это не основной референс. Вот. И «Эксперимент офис» есть такой фильм. То есть там много разных. Это с разных брал везде по чуть-чуть. Не знаю, визуально, к примеру, там, не знаю, Финчера пытался. Где-то получилось, в основном не получилось, конечно, но где-то у меня получилось. В сцене допроса, кстати, мне все понравилось, получилось. Вот. Визуально старались с разных источников брать. А То вот есть, эта игра, она из «Игра в кальмара» была, то, что вот это вот музыка якобы... Игра в кальмара, Реально кстати, была? да, мне дала Даже? мысль про то, что надо сделать запоминающуюся музыку. То есть джингл. То есть это джингл, и мы взяли вот композицию, этот IBPM. Мне она, в принципе, нравится. И как она как контрапункт на то, что вот семья, IBPM, ребенок, все дела, и вот это все резонина, и в то же время это для главного героя как напоминание о том, для чего это он делает. Когда он слышит эту мелодию, я такой, что сейчас, кажется, придумываю на ходу, или я придумываю на ходу, или у меня была эта уже мысль, я сейчас не могу сказать точно. Насколько я знаю, до Шахристана ты работал в Салем Social Media, Да, а после Шахристана уволился. да. Это связанные вещи между собой? В некотором роде да. Потому что в какой-то момент мой уход был спонтанный, потому что я сильно устал. Я выгорел. Не в плане работы в целом, а в плане, на проекте он тяжело мне дался, скажу сразу. Я за время съемок потерял 8 килограмм за 3 недели, уже чисто на съемках. Потом пошел монтажный период, который даже монтажно-тренировочный период. Он даже был нелегкий, потому что все это надо было собрать, и правки от Салема. И в целом одно дело снять, другое дело теперь это дело собрать. Да. То есть у меня было 19 драфтов, 20 драфтов первой серии только. То есть изначально, потому что мы снимали ее, наплатилось на вот такая вот, там, 40 с чем-то минут. То есть сейчас сколько там, 23, 24, скажите мне, там, сколько это минут. Вот, и я сильно устал. Я сильно устал и просто на эмоциях ушел. В свободное плавание. Вот так вот. Ну и немножко Хотел философский отдохнуть. вопрос для всех. Жалко, Шахристан, сіз үшін не туралы? Мен үшін адамдар періште емес, бәріне бір сын сағат келеді. Сол кезде кім қаншалықты адамды қасиет ұстап қалады. Осы мағынада деп білем. Өйткені біз қаласақ та, қаламасақ та, о дүниеде судың ден дейді ғой, сол жерде де болады адам. Сондықтан да ең бастысы адамшылықты сақтап қалу. Кекке де басқа нәрсеге де бармай. Мен сапарды да өзім образымды ақтамаймын. Ол да кек алуға кетіп қалды қатты. Бірақ енді оны өзімше ақтап алуға тырысам. Өйткені мен оқыған кезде біз бәріміз читка жазғанда естеріңде ме? Кім осыны істеген дегенде актер, актрисалар да білмейді. И сапар болған кезде бәрі деп таң қалды. Неге ол, неге? И өзім де ойланам, неге сапар сондай? Датыл бүйтіп ойласаң, Заурдың да рөлін Әлімхан ағамыз керемет ойнады. Соны бауыздап, тілін жұлып тастаған, ана қыз, ана өліп жатыр, мына өліп жатыр. И өзіме оправдание іздеймін.
біздің енді дінде жүргенде достарымыз бар, кәдімгідей діни басқармада, басқа жерде. Адамға жын кіріп кететін болады екен. Жын адамға қатты қуанған кезде, немесе қатты қайғырған кезде жын кіреді екен. Жын кіріп кеткен адамның миы қатты жұмыс істейді екен. Сосын жын оны іштей управлять етеді. Мынаны істеп, соңғы нәрсені істетпейді, адам өзі, бірақ адамды соны істетуге алып барады. Мен сапарды өзім солай елестеттім. Өйткені анандай қиын ситуацияда, үйдің астында бала шағасы қалып қатынаған кезде, о да сондай бір болған шығар. Бірақ ол соның жетегінде кетті, бәрін қырды, өлтірді, бірақ өзінің бәрібір жүрегі тыныштық тапқан жоқ. Жанияны құтқарумен ең соңғы бір дұрыс ісі болған шығар. Өзін ақтайтын. Иә, ақтайтын. Деп өз-өзіме бір солай өмірбаян құрып алдым. Ал бірақ Шахристанның негізгі беретін дүниесі адам сын сағатта адамшылықты сақтап қалу. Қандай жағдай болмасын, эмоцияға беріліп жұмыстан шығып кеттім деп жатыр ғой мысалы. Қандай жағдай, қандай эмоция болмасын, адамдықты сақтап қалу. Тамирис. Шахристан бұл өзіңнің ішіңдегі сезімге көбірек көңіл бөлу, өзіңді есту жайлы. Себебі менің енді персонажым сол ата-анасының айтқан сөзінің жетегінде көбінесе кетті ғой. Сондықтан менің ойымша, егер үйленем, үй болам десеңіздер, іштеріңіздегі сезімдерге көбірек көңіл бөлу керек, және де өздеріңізді есту керек. Және бір, если будут сомнения, то, мне кажется, не стоит туда идти деген сияқты ғой. Жүрек тыңдау керек. Иә, жүректі тыңдау керек. Айша. Мен үшін жалпы Шахристан сериал ретінде не әділаған сөзіне келсем, ең бастысы адалдық, адам ретінде өзіңе адал болу. Өзіңе адал болсын, жұмысың да, ісің да, қай жерге бармасын, бәрі оңнан шығады. Сол адалдыққа үйрету. Ну и автор проекта. Вред коррупции. То есть с чего все началось? С того, что просто два чувака решили попилить бабло на строительство дома. И понеслась. По цепочке. По цепочке, да. То есть смотреть корень, все вот оттуда пошло. Жадность нас погубит. То есть жадность фраеров сгубила полностью. Вот. И в том числе вот это вот основной крючок, запустивший цепь этих всех ситуаций и греховных. И в том числе того, что человек не тот, кто он есть. Ну, точнее так, вот это хорошо написано в этом. Скинсфульн Таржау Тагакиша. Он там расписал то, что вот на этой дороге в этой ситуации проявляется кто такой человек на самом деле. Чего он стоит, кто он такой. И вот, то есть думайте, смотрите. Перед тем, как что-либо плохое делать, подумайте 4 раза. И не делайте плохое. Бұл жерде бағам кім болса, Қайрат та. Қайрат сөйтіп айтатын еді, қаз болса. Коррупция жасамау керек. Арыстан болса, әділ болу керек. Бауырым деп, не деп, бәрін сырып тастауға болмайды. Бауырыма бәріне тең қарау керек. Ерғазы не деп айтатын еді? Боқтап беретін. Боқтамау керек екен деп айтатын. Осы керемет оймен тамамдайық бүгінгі отырысты. Келгендеріңіз үшін рахмет. Сіздерге рахмет. Келесі жобаларда көріскенше. Рахмет. Шахристан! Шахристан!